Сонда сағат 9:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Бүгін көретіндеріңіз. Қараша, желтоқсан мен сол бір екі ай. Мамандар күз соңы қыс басында COVID-19 қайта қысуы мүмкін екенін айтады. Ел дайындық көре бастады. Үй маңындағы үрей. Петропавлдағы 10 шақты үйдің есі салынып жатқан алып құрылыстың маңында шарасыз күй кешуде. Қарайласатын әкімшілік қайда? Сылақ түсті, тұрғын састы, смартхаустан ақыл қашты. Елорда төріндегі есіл үйге кеткен есіл ақша, тұрғындар кінәліні іздеп жүр. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ, еліміздің кей өңірлерінде коронавирус инфекциясының кезекті кезеңіне дайындық басталды. Тек Ақтөбе облысының өзінде 4000-ға жуық кереует қоры жасақталмақ. Қауіпті індетпен күреске болашақ дәрігерлерді де тарту көзделіп отыр. Себебі аймақта әлі 140 маманның жетіспейтіндігі анықталған. Медицина университетінің студенті Бақыт Қанатов физиопульмонологиялық орталыққа қауіпті вирус өршіп тұрған маусым айында келген, күніне жүздеген адамды қабылдаған сол кездегі аурухананың тіршілігі алғашқыда қиын болғанын жасырмайды. Бірақ жұмыс режиміне тез үйреніп, науқастардың айығуына көмек көрсетіпті. Болашақ реаниматолог қазірде теориялық білімін тәжірибемен ұштастырып жүр. Оқу орнын тәмамдағаннан кейін де осында қалып еңбек етпек ойы бар. Клиникалық базаға келгелі біраз тәжірибе жинадық. Жансақтау интенсивті терапия бұл жақта өте ауыр жағдайдағы адамдар жатады. Міндет түрде стресс алған кезіміз болды. Бірақ Аллаға шүкір қазір бәрін жеңдік. Бақыт секілді қазір ондаған болашақ дәрігер медицина ұйымдарында тәжірибеден өтіп жатыр. Себебі індеттің екінші толқыны басталса, қажетті мамандар даярлайтын оқу орнынан қосымша күш тарту көзделіп отыр. Негізінен эпидемиолог, анестезиолог, реаниматолог және инфекционист секілді 140-қа жуық қызметкер керек. Ал науқастарды қабылдайтын ауруханалар бір ай көлемінде дайын болмақ. Мәселен, індеттің алғашқы кезеңінде 2500-ға жуық адам жатып шыққан. Туберкулезге қарсы күрес диспансерінде 500 кереует қорын жасақтау жоспарланған. Сондай-ақ мекеме жанында кислород өңдеу станциясы пайда болады. 40 тоннаға арналған кислород шығаратын өңдейтін осында бекет қойылды. Кадр болатын болса жеткілікті, сосын енді күнбегін түскен науқастардың өздерінің емдеуге бейімдеп, соның арқасында енді жақсы нәтижеге жетеміз деген ой бар. Бұл енді дерт, бұны қай кезде болатынын кім білген, бірақ дегенмен бүгінгі күнде сол жұмыстарға біз дайынбыз. Ақтөбеден өзге аудандардағы ауруханаларды да әзірлеу көзделген. Барлығы да қажетті аппараттармен және дәрі-дәрмектермен жабдықталмақ. Дәрігерлер қауіпті дерттің келесі кезеңі күздің соңғы айларында басталады деп болжауда. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы болжам бойынша қараша және желтоқсан айларында болжау отыр. Бұған дайындық шаралар аясында біз 3903 кереует дайындап отырмыз. Оның ішінде 401 бұл реанимациялық кереует. Сонымен қатар 25 медициналық ұйым науқастарды қабылдауға әзірленіп жатыр. Әзірге өңірдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Індет жайлаған кезеңде дертке шалдыққан 3000-нен астам ақтөбеліктің 93% емделіп шыққан. Қазір стационарларда 180-нен астам адам ем қабылдап жатыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Шахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Индонезияда соңғы уақытта дәрігерлердің коронавирусты жұқтыруы күрт өсіп, мамандар дабыл қаға бастады. Дерттен 100-ден астам қызметкер көз жұмған. Сарапшылар бұған ауруханалардағы қауіпсіздік талаптарының төмендігі және дертке қарсы тесттің аз жүргізілуі себеп дейді. Науқастарда кей кездері өздерінің дертке шалдыққандарын жасырып, дәрігерлердің өміріне қауіп төндіреді екен. Ал Индонезияда індет таралғалы дертке 200 000-нан астам адам шалдыққан. 8 000-ға жуық науқас қайтыс болды. Елде коронавирус жағдайы қатты алаңдатады. Вирусты күн сайын көп адам жұқтырып жатыр. Жаңалықтардан тәулігіне 3000-ға дейін адамның індетке шалдыққанын естідім. Бұл шынымен қорқынышты жағдай. Ал Чехияда індеттің таралуының күшеюіне байланысты бетперде тағып жүру режимі қадағалана бастады. Себебі соңғы аптада бұл елде күн сайын вирус 1000-нан астам адамнан анықталуда. Осыған байланысты сауда орындары мен дүкендерде бетперде тағу міндеттелді. Бұдан бөлек түнгі клубтар мен мейрамханалардың жұмыс уақыты қысқартылып, түнгі 12-ден таңға дейін жұмыс істеуіне тыйым салынды.
разодня безпечнее дыше. Адамдар бетперде тағып жүрсе, өзіңді қауіпсіз сезінесің. Бұл вирустан 100% қорғайды деп айта алмаймын, бірақ ол індеттің таралуын бәсеңдетеді. Күн сайын Францияда 4000-нан 9000-ға дейін коронавирус жұқтыру дерегі тіркеліп келеді. Санитарлық қызметтерде әр оқиғаны тергеп, науқастармен байланыста болғандарды тестілеп, оқшауландыруда. Ел премьер-министр Жан Кастексте олардың қатарына ілігіп қалды. Өткен сенбіде ол Тур де Франс директоры Кристиан Пруденмен бір авто көлікке мінген екен. Ал бірнеше күн өтісімен велосайыс жетекшісі вирусқа шалдыққан анықталды. Франция премьер-министрі бірден өз еркімен карантинге орналасатынын мәлімдеді. Оның алғашқы тапсырған тесті ауру шықпаған көрсетті, дегенмен екінші тест тапсырғанға дейін Жан Кастекс бірнеше күн қашықтан жұмыс істейтін болды. Ал өзге министрлер шұғыл түрде тесттен өтуі тиіс. Тіпті президент Макронға да тест тапсыруына тура келетін болды. Науқаспен байланыста болсақ, біз хаттама шарттарын орындаймыз. Егер вирус жұққаны анықталса, онымен қатынаста болғандар оқшауланып, тест тапсыруы тиіс. Ал аурудан аман болса, қауіпсіздік шараларын сақтап, қалыпты тұрмысына оралады. Премьер-министр хаттама шарттарын орындады. Бізде азаматтарымызға қойылған ережелерге бағынамыз. Грузияда жұмыссыздық деңгейі артты. Коронавирус індетінің салдарынан экономиканың барлық саласы зор шығынға батып, көптеген адам напақасыз қалды. Үкімет жұмыссыздық деңгейін қалай анықтағанын тілшіміз баяндайды. Грузияда індеттің кесірінен көптеген кәсіпорындар жабылды. Бұл еңбек нарығына кері әсерін тигізіп отыр. Әсіресе мыңдаған адамды жұмыспен қамтыған туризм саласындағы жағдай қиын. Вероника Джеранашвили отбасымен бірге осыдан бірнеше жыл бұрын күйеуінің отаны Тбилисиге көшіп келді. Олар қонақ үй мен шағын турагенттік ашқан. Вероника гид мамандығын оқып, қонақтарға елді көрсетіп, саяхаттар ұйымдастыратын. Алайда коронавирус індетінің салдарынан кәсібі тоқырап қалды. Вся наша семья, скажем. Бүкіл отбасымыз осы салада жұмыс істейді. Әрине, напақасыз қалдық. Жағдайымыз қиын. Соншалықты қиын болатынын ешкім күткен жоқ. Әрине, болашақтан үмітіміз бар. Бірақ қыста көп қонақ келетін түрі жоқ. Мейрамханалар, мұражайлар мен саябақтар да қиын жағдайға түсті. Олардың көбі қызметкерлерін қысқартты. Алайда ресми статистикаға сәйкес, жұмыссыздар саны бір жылда тек 1%-ке өскен. Бұл мәлімет неге негізделгенін мамандардан сұрап білдік. Если хотя бы один час в неделю. Аптасына бірақ сағат еңбек еткен адам жұмыспен қамтылған деп саналады. Өз жер телімінде жұмыс істесін, әлде туыстарына тегін көмектессін, айырмашылығы жоқ. Мәселен, жақында өткізілген сауалнамаға сүйенсек, жауап берушілердің 24% жұмыссыз және мүлдем табыссыз қалғанын айтқан. 38% жартылай жұмысы немесе табысынан айырылған. Ресми мәлімет бойынша індет басталғалы Грузияда өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың саны өскен. Алайда экономистердің айтуынша, бұл санаттағы біраз адамның табысы отбасын асырауға жетпейді. Арайлым Жақсылық қызы Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Европа парламенті Брекзиттен кейін Еуроодақ пен Ұлыбритания арасындағы келіссөздердің 8-ші кезеңінің өтуіне өз алаңдаушылығын білдірді. Болашақтағы екі жақты сауданың барлық шарттары бойынша келісімге жету үшін бір айдай уақыт қалды. Еуроодақ басшылығы ресми Лондонды ымыраға келуге шақырып отыр. Тараптар арасында түйіні тарқалмаған бірқатар мәселелер бар. Бұл балық аулауды реттеу байланысты сауалдар және Ұлыбритания құрамындағы солтүстік Ирландия мәселесі. Ұлыбританияның Еуроодақтан шығу келісімін жүзеге асыруда өзара сенімнің болуы маңызды. Лондон былтыр қол қойылған міндеттемелерін орындайды деп сенеміз. Әсіресе бұл солтүстік Ирландия азаматтарының құқықтарына байланысты. Ал Испанияда COVID-19-ға шалдыққан әйел қамауға алынды. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, науқас өз диагнозын біле тұра жергілікті жағажайға демалу үшін шыққан. Биліктің шектеу шараларына бағынбаған тұрғын полиция өкілдеріне дер кезде бірге қойған жоқ. Судан шығудан бас тартқан әлгі әйелдің қолына тәртіп сақшылары кісен салуға мәжбүр болған. Енді заңды бұзған испаниялық азаматқа қатысты іс қозғалып жатыр. Айта кетейік, Испания Еуропадағы коронавирус індетінен ең қатты зардап шеккен елдердің бірі. Эпидемия басталғаны, онда 540 мың адам індеттің ілмегіне ілініп, 30 мыңға жуығы қауіпті инфекциядан көз жұмды. Коронавирус позитиву.
Енді шетел басылымдарына өзек болған материалдарға шолу жасайық, бізбен бірге болыңыздар. Жермасыншы жылдың аяғына дейін жаһандық экономиканы тағы қандай сынақ күтуі мүмкін? Блумберг мамандары көптеген мемлекеттер коронавирусқа байланысты енгізілген қолдау шараларынан дер кезінде бас тартпайды деп отыр. Бұл жаңалық экономикалық қиындықтарға әкелуі мүмкін. Пандемия жағдайында билік қолдау шараларына триллион доллар инвестициялады. Соның арқасында, мысалы, ақшта тамызда жұмыссыздық деңгейі күрт төмендеп, тұрғын үй нарығындағы жағдай жақсарды. Қытайда экономика қалпына келе бастады. Германияда өндіріс көлемі артып келеді. Мұндай жағдайда мемлекеттер экономиканы ынталандыру шараларын үдетуі тиіс. Алайда бүгінде олардың біразы пандемияға байланысты қолдау шараларын қысқартуға дайындалып жатыр дегелі сарапшылар қазіргі жағдайды қысқаша былай сипаттайды. Бірнеше ірі компаниялар, Ford Motor автокөлік өндірушісі, United Airlines алдағы қысқартулар туралы хабарлады. Қытайда тұтынушылар ақша жұмсауға әлі де құлық танытпай отыр және елдің ірі банктері пайданың төмендегені туралы хабарлады. Австралия ұлттық университетінің профессоры Уорик Маккибиннің айтуынша, 2025 жылға дейін пандемия әлемдік экономикаға шамамен 35 триллион доллар шығын келтіреді. Сарапшы экономикалық шығындар азая бастағанға дейін халықтың көп бөлігін вакцинациялап үлгеру керек дейді. Алайда сенімді вакцина пайда болып, бүкіл әлемде қол жетімді болғанға дейін көп уақыт қажет. Осы уақыт аралығында ақш пен Қытай арасындағы шиеленіс күшейе түсуі мүмкін. Бұл бизнеске деген сенімділікті төмендетеді деп қорытындылайды Блумберг. Коронавирусқа қарсы вакцина шығару жолындағы бақталастық тыңшылардың жұмысын күшейтті. Британдық барлау агенттігі халықаралық талшықты оптикалық кабельдерді тексеру барысында Қытай, Ресей және басқа елдердің тыңшылық әрекеттерін анықтапты. Мысалы, қытайлық хакерлер фармацевтикалық компанияларға шабуыл жасаудың орнына Солтүстік Каролина университетінде және озық зерттеулер жүргізетін басқа мекемелерде барлау жүргізген. Ал Ресейдің жетекші барлау Америка Құрама Штаттарында, Канадада және Ұлыбританияда вакциналарды зерттеу орындарын нысанаға алыпты. Бұл бақталастықтан Иран да қалыс қалмады. Ақыш тыңшылықты қадағалауды арттырып, ақпараттық қорғанысты күшейтуге ден қойды делінген мақалада. Коронавирустық пандемия барлау қызметінің жұмысын басқа арнаға бұрды. Бүгінде бұл арнаулы қызметті тыңшыны аңдыған тыңшы деп атауға да болады депті басылымға берген сұхбатында барлау қызметінің өкілі. Америка Құрама Штаттарында университеттер ең көп зардап шеккен. Хакерлер білім беру мекемелері фармацевтикалық компанияларға қарағанда қауіпсіздігі осал деп санаса керек. Бірде бір корпорация немесе университет кибер шабуылдар нәтижесінде деректердің ұрланғандығы туралы хабарламады. Алайда ақш үкіметі қызметкерінің айтуынша, кибер хакерлер қауіпсіздік бағдарламаларын қолданып компьютерлік желілерге еніп кеткен. Барлау қызметкерлерінің айтуынша, Қытай мен Ресейдің хакерлері кибер шабуылдарын бір күнде тоқтатпапты деп жазады New York Times. Менеджерлердің барлығының бірдей мінезі ауыр деген пікір қаншалықты шын. Apple компаниясының экс-директоры Стив Джобстың өмірбаянын оқыған кез келген оқырман білдей табысқа жету үшін арсыз жолындағысын жайпа бүтетіндей адам болу керек деген қорытындыға келуі мүмкін. Шынымен солай ма? Немістің Süddeutsche Zeitung басылымы Берклидегі Калифорния университетіндегі Кэмерон Андерсон тобының психологтарының зерттеуін негізге ала отырып мақала дайындапты. Сарапшылардың пікірінше, барлық субъективті мәлімдемелер мен қорытындыларға қарамастан, ауыр мінез қызмет барысында өсуде көп артықшылық бермейді екен. Бір жағынан агрессивті үстемдік, өзімшілдік, манипуляция сынды қасиеттер компанияда белгілі бір ықпалға ие болуға көмектеседі. Екінші жағынан мінезі жағымсыз адамдар әріптестерімен жақсы қарым-қатынас орната алмайды деп түсіндіреді авторлар. Мұндай қызметкерлер әдетте ешкімге көмектеспейді, ешқашан жомарттық танытпайды және команда мақсатын жүзеге асыру үшін біріге жұмыс жасамайды. Бірақ әріптестері оның батылдығына автоматты түрде еріксіз мойынсұнады деп жазады газет. Яғни жағымсыз қасиеттері болса да мұндай адам ықпалды қызметкер болып шығады деп тұжырымдайды Андерсон тобының зерттеушілері.
Грекияның Лесбос аралындағы мигранттар мекендеген море лагерінде өрт шықты. Тілсі жау шамамен 13 мың босқынды баспанасыз қалдырды. Истен бірнеше адам уланып ауруханаға түскен. Мерт болғандар жайлы ақпарат түскен жоқ. Тергеушілер өрттің бірнеше шығу себебін қарастырып жатыр. Лагерде шамадан тыс адам саны қоныстанған. Айта кетейік, бұл лагердегі осы аптада болған екінші өрт оқиғасы. Жуырда 35 мигранттан коронавирус індеті табылған соң аймақ карантинге жабылған болатын. Ал таяуда 4000-ға жуық кірме Метелине қаласының портында кемеге отырып, аймақтан қашпақ болғанда тәртіп сақшыларымен қақтығысқа түсіп, ісін жүзеге асыра алмаған болатын. Тәртіпсіздік орнатқандар полиция көз жасырататын газбен тарқатты. Енді жергілікті билік болса, апат орнын алған жерді жауып, келімсектерді орналастыратын жер қарастыруда. Тәртіп сақшылары мигранттардың жақын маңдағы елді мекендерге көшіп кетпеуін жіті қадағалап отыр. Бәріміз ұйықтап жатқан едік. Бір кезде өрт басталғанын естіп заттарымызды жинап жан жаққа батырап қаша жөнелдік. Тәртіп сақшылары мен өрт сөндірушілер лагер түгел отқа оранғанда бірақ келді. Барар жеріміз жоқ. Бірде бір ұйым немесе агенттік бізге көмектесіп жатқан жоқ. Не істерімізді білмейміз. Бразилиядағы Амазония орманы дисперметр бір аптаның ішінде 8300-ден астам өрт ошағы тұтанған. Мамандардың айтуынша, бұндай жағдай соңғы 10 жылда болмаған. Өткен жылмен салыстырғанда бұл артық көрсеткіш. Апаттан орман жануарлары да қырылып жатыр. Өрттен шыққан қою қара түтін жақын маңдағы елді мекендерге де қауіп төндіріп тұр. Дәрігерлер коронавирусқа шалдыққан науқастардың жағдайына кері әсерін тигізуі мүмкін деп дабыл қағуда. Орман өртінің төрттен бір бөлігі Амазонияда тіркелді. Табиғи қорықтар апаттың зардабын тартып отыр. Амазония орманының фаунасы мен флорасына айтарлықтай зиян келді. Табиғи түртісі де жойылып барады. Шығыс Қазақстан облысында түзету мекемесінің алаңына телефон мен ішімдік лақтырып бермек болғандар ұсталды. Ал Шымкент қаласында 5 қабатты үйдің бір подъезі түгел өрт құрсауында қала жаздады. Осы және өзге де жаңалықтар оқыс оқиғалар тізбегінде толығырақ. Шығыс Қазақстан облысының ОВ-156-да 20 түзету мекемесінің ішіне 4 бөтелке ішімдік лақтырып өткізбек болған азамат ұсталып жауапқа тартылды. Бұдан бөлек осы мекеме маңын қарап бақылау барысында нөмірі 1-ші учаске жанынан оралған буманы лақтырып өткізбекші болған тағы бір азамат қолға түскен. Белгілі болғандай буманың ішінде 2 бірдей ұялы телефон болған. Қазір заңға қайшы әрекет жасамақ болған күдіктінің өзі полицейлер алдында жауап беруде. Мекеме аумағына азаматтар тыйым салынған заттарды әртүрлі айламен лақтыруға тырысады. Алайда мұндай деректердің алдын алу жұмыстары қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлерімен үнемі жүргізіледі. Осы жолы азамат N4 бөтелке ішімдікті мекеме аумағына лақтырмақшы болды. Ол азамат қызметкерлерімен, мекеме қызметкерлерімен ұсталып, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 481-ші бабымен әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шымкент қаласында электр желілерінің тұйықталуы салдарынан 5 қабатты үйдің бір подъезі өртеніп кете жаздады. Оқиға орнына дереу жеткен өрт сөндірушілер алдымен 8 адамды қауіпсіз жерге алып шыққан, оның 4-ті бала. Қою қара түтінге тұншыққан тұрғындарды алып шыққан соң бірден қызыл жалынмен күрес басталады. Белгілі болғандай, өрт бірден 5-ші қабатқа дейінгі аралықтағы электр қорабы мен есептегіштердің сымдарының жануы салдарынан тұтаныпты. На 4-5 этаже люди 4-ші және 5-ші қабат тұрғындары өз еріктерімен сыртқа шыға алмай қалған. Біз бірден сол тұрғындарды құтқаруға кірістік. Өртті ауыздықтауға 3 өрт сөндіру көлігі мен жеке құрамның 16 қызметкері жұмылдырылды. Жалын түнгі 2-де толық сөндірілді. Қостанайда есірткі таратып пайда тапқан бір топ адам ұсталды. 4 адамнан құралған топ аса ірі көлемде есірткі саудасымен айналысқан. Олардан тәркіленген героиннің жалпы салмағы 25 граммға жеткен. Олардың біреуі есірткіні жеткізіп тұрса, қалғандары таратып отырған көрінеді. Шығыс Қазақстан облысында зейнеткерлерді алдаған алаяқтар ұсталды. Олар кейуананың үйін сатып аламыз деп келіп, кейін үйде теріс энергия бар деп шошытқан. Ал оны алу үшін алтын мен ақша талап еткен. Алданған қариялар тек бір тәуліктен кейін ғана жинаған ақшасынан жұрдай болғанын біледі. Қолға түскен екі әйел мен бір серіктесі өз кінәлерін мойындады.
Бірден полицияға хабарластым. Олар келді де барлық жайтты сұрап, артынша қылмыскерлерді ұстадық деді. Қуанып кеттім. Барлық шығын болған заттары мен ақшамды тауып берді. Ақтөбе облысында полицейлер небәрі 4 күнде 17 заңсыз сақталған қару-жарақты тәркіледі. Бұдан бөлек электрошокер мен шолақ мылтықтарда бұрынғы иелері заңсыз сақтап келген көрінеді. Сондай-ақ заңды түрде қару сақтағандардың өздері көбіне барлық талаптарды сақтамаған. Олқылықтың барлығы жедел профилактикалық қару іс-шарасы барысында анықталып отыр. Енді кезекті жарнамаға берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Кеше хабарлағанымызда Петропавлда жеке секторда тұратын 10 шақты үй тұрғындары тығырыққа тірелді. Оларға сүрілуі тиіс ескі үйлер үшін не ақшасы төленіп, немесе жаңа қоныс берілетін болған. Қыс болса келіп қалды, ал уәденің орындалар түрі жоқ. Арна тілшісі мәселенің мән жайына қайта үңілді. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Сұрай жағы қағып атқанда мінекі мінжеден жарып кетті де. Гүлбану Тасмағанбетова күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған. Себебі мамыр айында аула маңында көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталыпты. Нысанның қазығы қағылған сайын баспанасы да қисайып барады. Қыс жақындап келеді, білмейміз енді не істейтімізді. Вот печка все у нас арғарай кетті, аржаны кетті, жарылып мінеке. Мына үстеу мінжет түгел жарылды мінеке. Мына жерлер бәрі тосып отырмыз уже, пешті бәрі. Білмейміз енді қашан салып, қашан немене болатынымызды. Это вот с прошлого года уже квартиру нам тут давали. 5-ші Синой өткелі көшесіндегі 10 шақты үй сүрілетті әкімдіктегілер халықты құрғақ уәдемен 3-ші жыл қатарынан сендіріп келеді. Салдарынан тұрғындар бұл бау-бақша екпей қысқа да қамданбаған. Заставляют собирать третий раз. Осымен 3-ші мәрте құжаттарымызды өткізіп жатырмыз. Көктемде пәтер іздей беріңдер, биыл көшіреміз деді. Енді қыс жақындағанда басқаша сөйлеп отыр. Халық алдағы қысқа еш дайын емес. Қора қопсыз алуға да рұқсат жоқ. Не істерімізді білмей далмыз. Бұл жерде көп қабатты тұрғын үйлер бой көтереді. Құрылыс жұмыстары тіпті кейбір үйдің ауласына дейін кіріп кеткен. Мынандай сұмдық болып жатыр. Үйдің артынан огород бәрін алып тастап жатыр, бізге сұрамастан мінекей бәрін қазып жатыр. Мінекей енді жол да жоқ, міне балалар ойнайтын жолым жоқ. Менің өзі 9 внугым бар. Қалалық әкімдіктегілер бұл мәселеден хабардар, бірақ нақты шешімі әлі жоқ. Бұл тұрғындарға үй беру үшін конкурс енді басталды. Әзірге қашан аяқталатынын айту қиын. Оларға баспаналарына сай қаражат беріледі, не болмаса пәтер алу ұсынылады. Ал тұрғындарды биылдан қалмай көшіреміз деген жалған ақпар. Қылышын сүйреген қыс жақын, халық осыдан үрейленіп отыр. Өйткені күрмеуі көп сұрақ нақты қашан тарқатылатыны белгісіз. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24. Ал елордада сырты сұлу болғанымен сапасы сын көтермейтін тұрғын үй кешендері жетіп артылады. Мәселен, шаһардың сол жағалауындағы смарт-хаус кешенінің тұрғындары үйді соққан мердігерді сотқа берді. Өткені қолданысқа берілгелі 2 жыл өтсе де көпқабатты үй күрделі жөндеуді қажет етуде. Жалпы сапасы нашар тұрғын үйге кімдер жауапты? Құрылыс нысанын қабылдаған мемлекеттік комиссия олқылықтың орнын толтыра ала ма? Әріптесім Бақыт Топтаева мәселеге үңіліп көрген еді. Бұл смарт-хаус, қазақшалағанда ақылды үй деп аталатын тұрғын үй кешенінің қасбеті. Атауы дардай нысанның қолданысқа берілгеніне небәрі 2-ақ жыл. Қасбеті шыдас бермей түсіп жатыр. Желдету жүйесі де дұрыс жасалмаған. Тіпті ақылды үйдің қабырғасын жылытуға не ақыл, не материал жетпеген көрінеді. Бұған Дана Мирашеваның мына сөзі куә. Жаңа үйге қоныстанған келіншектің балалары пневмониямен ауруханадан бірақ шыққан. Ол кезде кіші қызым бірге де толмаған, ал үлкенім 4-те еді. Осы қыста екеуінің де өкпесі қабынып, ауырды. Түсінесіз бе, пәтері соншалықты суық болып, үйден шықпай пневмония болып қалды. Содан биыл жазда үй жөндеушілерді шақырып, терезенің алдын аштырдым. Қарасақ, қабырғаның арасы үңірейіп тұр. Жылыту материалдарын мүлде қоймаған. Айтпақшы, мұнда көлікпен жету үшін біраз бас қатыруға дайын болыңыз. Өйткені кешенге апаратын, не одан шығаратын жол жоқтың қасы.
На жерде бізде Түркістан көшесіне жол болу керек. Мына шығатын жол, мына парк отель салатқан жерде кіретін жол болу керек. Бірақ көркен күштің егіп трансформатор постанцияны қойып, жолды орнына қалай алған білмейміз. Сөйтсе, әу бастан жолға деп қарастырылған жерді ақылды үйе көршілес кешендердің құрылысшылары меншіктеп алған. Есіл ауданының әкімдігі бұл мәселеден хабардар. Шешімін табудың жолын белгілеп те қойды. Әкімдік үйдің іргесіндегі басқа тұрғын үй кешенінен жерді қайта сатып алып, көл қатынайтын жол төсемекші. Бұған келер жылы бюджеттен 200 миллион теңге жұмсалатын болады. Жобалау кезінде қалайша жол салуды ұмыт қалғаны жайлы сұрағанымызда әкім былай деп тіл қатты. Есть градостроительный комплекс, есть СНИПы. Қала құрылысына жауапты мекеме бар, құрылыс нормалары бар. Неліктен бұлай болғанын айта алмаймын. Аудан әкімдігінің құзырындағы мәселе емес бұл. Қала құрылысы мәселесіне арналған тұтас бір кеңес бар. Егжей-тегжейлі жоспарға өзгерістерді сол кеңес енгізеді. Үйдің сапасы мен жол салудағы келеңсіздікке қатысты көкейдегі осы сауалды құрылысшы мердігерге де жолдадық. Дәлірек айтқанда, нысанды тапсырғандағы тұрғын үй құрылысы кооперативінің басшысына хабарласқан едік. Кімнің үстінен шағымданып жатқаны түсініксіз, үйді бас мердігер салады. Мен болсам дәрігермін, тұрғын үй құрылысы кооперативінің төрағасы болғанмын. Егер мемлекет үйді қабылдаса, демек үйдің дұрыс болғаны. Біріншіден, сот ісі 10 рет өтті, барлығы жақсы салынған деген шешім шығарды. Адамдар шулап, қоқан лоқы көрсетіп, кәсіпкерлерден ақша алғысы келеді. Қолданысқа берілмес бұрын кез келген үйді мемлекеттік комиссия қабылдайды. Мысалы, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға арналған мына үйді де арнайы комиссия қабылдаған еді. Үйдің қазіргі жағдайы адам шошырлық. Үгілген қасбетінің кірпіші әзір ит құсты ғана мерт қылды. Қатты жел тұрғанда жан жаққа ұшатын кірпіштің адам басына құламасына кім кепіл? Десе де осыдан 7 жыл бұрын мұндай кепілді берген комиссияның тізімін сұраттық. Сөйтіп сол кездегі мемлекеттік сәулет және қала құрылысын бақылау басқармасының басшысына қоңырау шалдық. Қызметінен әлде қашан ауысқан бұл шенеунік нысанның есінде қалмағанын ашып айтты. Ол жерде жылына 2000-ден астам объект салынып жататын еді ғой, оның бәрін ойда сақтау мүмкін емес. Сол үшін мен сіздерге, который объектіні жақсы білетін каждый объект, Астанада каждый объектінің аты бар өздерінің, особенно тұрғын үйлерін. Солардың бәрін жақсы білетін құрылысқа обращаться етіңіздер деп жатқаным сол ғой. Иә, жаңадан бой көтерген әр нысанды есте сақтау қиын шығар. Мәлім болғандай, сапасына шар үйді қабылдаған комиссия мүшелерін заң бойынша жауапқа тарту да қиын. Бұндай былай айтуға болады, жалпы тәжірибеде ондай болмаған. Бірақ жауапкершілікке тартуға болады. Ода заңнамада жаңағы өзінің істеп атқан іс-әрекетіне, өзінің функциясына дұрыс қарамаған, халатна дейміз ғой, сондай қараған лауазымды тұлғалар, лауазымды чиновниктер, болмаса жаңағы сондай жаңағы тұлғалар жауапкершілікке тартуға мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Ол заңнамада тікелей көрсетілген. Нақтырақ айтқанда қылмыстық кодексінің 278-ші бабына сәйкес адам денсаулығына нұқсан келгенде немесе абайсызда кісі өліміне әкеп соққан жағдайда ғана комиссия заң алдында жауап беруі мүмкін. 30 жылда мұндай жағдай тек бір рет. 2012 жылы Қарағандыдағы Бесоба тұрғын үйі құлаған кезде болған еді. Түсіріп отыр. Ужас. Ужас. Іс насырға шапқан кезде ғана кей мәселе шешімін табуы мүмкін. Оған дейін өз ісіне салғырт қарап, тіпті күл болмасаң біл бол дейтіндердің кесірі қарапайым халыққа тиюде. Бақтоптаева, Ермек Кеншібек, Бота Жұманова, Хабар 24. Ал алматылық тұрғындар бетон зауытының жұмысына наразылық білдірді. Айтуларынша, зауыт қоршаған ортаға зиян келтіреді. Өндірістен шығатын шаң тозаң айналаны ластап жатыр. Салдарынан зауыт қасында тұратын жандардың демікпелері қозып, аллергияға ұшырай бастаған. Алайда зауыт басшылығы экологияға ешқандай нұқсан келтіріп жатқан жоқ біз дейді. Мәселенің мәнісін тілшіміз анықтап көрді. Зейнеткер Ирина Лезина осы көшенің байырғы тұрғыны. Жылда мол өнім беретін бақшасындағы жүзімдігі биыл ерте қурады. Өйткені өсімдік жапырақтарына бетон зауытынан шығатын цементтің аппақ қалдықтары қонады. Бұл бір ғана зейнеткердің басындағы жағдай емес, көршілерінде де дәл осындай кеп. Барлығы жиналып, зауыт басшылығына жағдайларын айтумен келеді. Тіпті Жетісу аудандық әкімдігіне де бірнеше мәрте арызданған. Адамдардың көбісі міне бронхиальный астма сондай аурулармен ауырып жатыр.
себе осы завод деп жатыр, өйткені бұл заводтан көптеген нелер бар екен. Зиянды қалдықтар шығады, аспанға шығады, шум, күні-түні мана машиналар өтет, не бетон айналдыратын. Бұл заводты енді қалан тұшағына ауыстырса деген өтініш. Бетон шығаратын зауыт өкілдерінің өз уәжі бар. Өндіріс барлығы экологиялық талапқа сай жұмыс істейтін көрінеді. Биыл аудандық санитарлық қызмет пен экологиялық бақылау департаментінің өкілдері бетон зауытына екі рет тексеріспен барып, ешқандай заң бұзушылық таппаған сыңайлы. Біздің экология СЭС учредительный документтер, разрешительный документтер бәрі нақты, орындықты. Біз ешқандай законды бұзған жоқпыз. Сағат түнгі 22:00-ға дейін жұмыс істейміз. Бірақ күніне 700 текше метр бетон шығаратын зауыттан қоршаған ортаға ешқандай зиянды қалдық шықпайды дегенге сену қиын. Келеңсіз жағдайға тап болдық деген тұрғындар енді тәуелсіз экологиялық сараптаманың көмегіне жүгінбек. Егер жағдай сөйлемесе, сотқа арызданамыз дейді. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы. Биыл жеті айда елдегі микроқаржы ұйымдар қазақстандықтарға 355 миллиард теңге несие берді. Осылайша тұрғындардың қаржы ұйымдарына берешегі 39 миллиард теңгеге артқан. Осы және өзге де іскерлік ақпаратты Талғатбек Абдықожадан білеміз. Талғатбек, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Рахмет, Жанар. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Елдің ұлттық банкі микроқаржы ұйымдарының 6 жылдық жұмысының қорытындысын жариялады. Осы аралықта несие алу көрсеткіші бірде бір рет төмендемеген. Елде микрокредитке сұраныс артып барады. Соңғы бір жылдың өзінде алынған несиенің көлемі 100 миллиард теңгеге жуықтаған. Осынша қаржы кімге берілді дерсіз? Бұған дейін негізінен микроқаржы ұйымдарынан жеке тұлғалар несие алатын. Соңғы кезде кәсіпкерлерден де сұраныс артқан. Мәселен, жылдың басында заңды тұлғаларға берілген несиенің жалпы көлемі 6 миллиард теңге болса, 6 айдан кейін сома 20 миллиардқа жеткен. Несие қоржынының артуымен қатар қарыздың кешіктіріп төлеу көрсеткіші де көбейген. Нақтырақ айтсақ, кәсіпкерлерге берілген қарыздың 15% дәл уақытында қайтарылмайды. Құрамына 19 мемлекет кіретін еуро аймақтың экономикасы жылдың 2-ші 90-ында 12% төмендеді. Бұл соңғы 25 жылдың ішіндегі ең жылдам әрі ауқымды құлдырау. Мұндай ақпаратты Евростат басқармасы жариялады. Сарапшылардың айтуынша, экономикалық құлдырауға коронавирус пандемиясына байланысты енгізілген шектеулер себеп болды. Атап айтсақ, сәуір мен маусым аралығында тұтынушылық шығын 12,4%-ке төмендеді. Инвестиция көлемі 17%-ке, ал мемлекеттік шығындар 2,6%-ке қысқарған. Бұған қоса экспорт пен импорт та айтарлықтай азайған. Сәйкесінше, 2-ші 90-да еуро аймақта жұмыспен қамтылғандар саны 2,9%-ке кеміген. Коронавирус пандемиясына байланысты Германияның автокөлік жасау саласының табысы айтарлықтай азайды. Салдарынан ел экономикасының негізгі қозғаушы күші бола алмай қалды. Себебі пандемия басталған кезде көлікті өзге елдерге жеткізу тоқтап қалды. Кейін сұраныс азайып кеткен. Ал дайын көлік зауыт гараждарында сіресіп тұр. Осыған байланысты автомобиль индустриясы қызметкерлерді қысқарту немесе жұмысты қайта үлестіру мәселесін қарастырып жатыр. Қалыптасқан жағдайға байланысты автопром өкілдері үкіметтен қосымша көмек беруді сұраған, алайда Ангела Меркель қаржылай көмек сомасын көбейтуге ниетті емес. Әлемдегі автокөлік жасаушылар темір тұлпардың жаңа нұсқасын таныстыратын көрмені онлайн өткізуге ниетті. Олар коронавирус пандемиясы аяқталғаннан кейін де көпшілікті жинап салтанатты шара өткізуді доғармақ. Германияның экономикалық зерттеулер институты жүргізген сауалнама қорытындысы осындай. Онда неміс машинасын жасаушылардың 40% көрме алаңдарының алдындағы міндетін азайтатынын айтқан. Ал 65% тұсаукесерлердің цифрлы форматына көшуді жоспарлап отыр. Айтуларынша, таныстыруды онлайн өткізгенде шығын аз, көрермендер аудиториясы көп болады. Қазақстан нарығында ең көп сатылатын әрі қол жетімді көлік Лада Гранта. Бүгінде ел көшелерінде осы маркадағы 40 мыңдай темір тұлпар жүр. Бүгін нарықтағы баға айдарында Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде осы маркадағы көліктің бағасын салыстырамыз.
Мысалға, механикалық беріліс қорабымен қозғалтқыш көлемі 1,6 және 2020 жылғы шыққан грант аналдық. Енді баға жағынан Еуразиялық экономикалық аймақ елдерінің ішінде грантта ең қымбат мемлекет Қазақстан. Бізде көліктің бұл маркасын 3 миллион тенге шамасында алуға болады. Ал Беларусь Республикасында 2 миллион 900 мың тенге. Ал Қырғызстанда дәл осындай көлік тенгеге шаққанда 2 миллион 390 мыңға шығады. Арменияда баға осындай. Лада Гранта ең арзан мемлекет, әрине Ресей, темір тұлпардың бұл маркасын мұнда 2 миллион 350 мың тенге шамасында алуға болады. Енді валюта бағамына тоқталса, Қазақстан қор биржасында ақштың 1 доллары 426 тенге 36 тиынға тең, евро 500 тенге 90 тиын, ресей рублі 5 тенге 61 тиын деп белгіленген. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Талғатбек, ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Оралдағы ірі саяжай қоғамның мүшелері жарық пен жолдың жоқтығына наразы. Құрамына 500-дей учаскі кіретін қоғамда 70 шақты отбасы жыл 12 ай тұрып жатыр. Автобус қатынамаған соң балаларды сабаққа бара алмайды. Су жүйе тоқтап қалады. Қоқыс төгетін контейнерлер мүлдем жоқ. Бақша өсірушілер жиналған қаржы мақсатты жұмсалмайды және қаржылық есеп жүргізілмейді деп налайды. Осындай олқылықтарды алға тартқан олар жергілікті билік пен құқық қорғау органдарына шағым түсірген. Айта кету керек, Оралда осындай 140 бау бақша шаруашылығы бар. Жөндеу жұмыстарына 50 мың тенге бөлінеді. Көктемде жолды тегістетуге 48 мың тенге жұмсадық. Олар есеп беріңіз дейді. Ол үшін ревизиялық комиссияның акты бар. Жарғыға сәйкес бұл комиссия тек жиын алдында ғана есеп береді. Ал жиын жылына бір рет өткізіледі. Биыл пандемияға байланысты жиын әлі өткен жоқ. За 14 лет правления своего он ничего не сделал общество. Қоғамды 14 жыл басқарған кезде олар еш нәрседе істеген жоқ. Қала іргесінде тұрсақ та жол жарамсыз, жарық жоқ. Электр бағаналар талапқа сай емес. Бухгалтерлік есеп күмәнді. Кассалық чек деген атымен жоқ. Сонда біздің қаржымыз қайда кетіп жатыр? Біз соны білгіміз келеді. Білім мен еңбекке қатар баулыған. Олай дейтініміз, Елордадағы нөмірі 77-ші мектеп гимназиясының оқушылары ерекше экологиялық жобаны іске асыруда. Балалар 4 жылдан бері білім ұясында тәлім алып қана қоймай, бақша салып оны күтіп баптап, көлгөсір өнімге кенеліп жүр. Тілшіміз Назерке Тоғжан әңгімелейді. Нөмірі 77-ші мектеп гимназиясының оқушылары үшін күз мезгілі жаңа оқу жылының басталар шағы ғана емес. Ала жаздай төккен тер ақталып, өнім пісіп берекеге кенелетін уақыт таусы. Қызығы сол егіс орны ретінде мектеп ауласы таңдалыпты. Бүгінде бұл жерде әр үйдің дастарханнан табылатын қызана қиярмен қатар қауын кәдісінде маусымдық көкөністің 20-дан астам түрі жайқалып тұр. 9-шы сынып оқушысы Саида Айтқазы да сыныптастарымен бірге өнімнің бітік шығуын бақылап жүр. Школа подарила нам столько эмоций. Көкөністің түр-түрін егеміз. Бау-бақша салып, оны күтіп баптау ешқандай қиындық тудырмайды. Керісінше, бұл біз үшін қызық. Әрі уақытымызды пайдалы іске арнап жүргенімізге қуанамыз. Ара-тұра бүлдіршіндерде көмектесіп тұрады. Кейде олардың ата-аналары бірге келіп, қолғабыс жасайды. Бұл жолы да жиымтер маусымы сәтті өтер түрі бар, дейді жоба жетекшісі Жұлдыз Мұқышева. Теорияны тәжірибемен ұштастырған биолог осылайша жеткіншектерді еңбекке баулуды мақсат еткен. Айтуынша, жыл санап бұл іске ықылас ауып, жұмысқа тіленіп келетін балалар көбеюде. Ал бау-бақша шаруашылығының қырсырына оқушылар мектеп жанынан ашылған флора және фауна үйірмесінде қанығады. Үш ай уақыт ішінде балалардың демалыс, жазғы демалыс кезінде оқушылар өздері кезекші топтармен бірге күтім жасайды. Қалай көкөністердің күтімін, топырақ эрозиясына ұшыраған топырақты қалай қопсыту керек, жаңа зиянкестермен қалай күресу керек, барлық технологиясын осы флора-фауна үйірмесінде үйренеді. Келісті күтімнен бөлек тамшылатып суару жүйесін тиімді пайдалануда өнімнің мол шығуына әсер еткен сыңайлы. Себет толы көкөніс енді мектеп асханасына жеткізіліп, одан ас ауқат дайындалады. Мәселен, былтыр оқушылар өз қолымен көкөніс тұздап, олардың денін мұқтаж отбасыларға таратты. Игі істі биылда жалғастыруға ниетті. Еңбек қожастардың ендігі мақсаты көкөніс алқабын кеңейтіп, мектептегі осы бір ерекше бастаманы көпке үлгі ету. Назерке Тоғжан, Аманжол Байғазин, хабар 24.
Енді мәдениетке кезек берек, алда спорт жаңалықтары бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында Гүлжан Үзенбаеваның онлайн-концерті өтті. Композитор Бетховен, Шопен, Дебюсси, Рахманинов сынды ұлы сазгерлердің туындыларын және фантазия атты жеке шығармасын орындады. Я его создала в конце 90-х годов. Бұл шығарманы мен 90-шы жылдардың соңында жаздым. Онда мен алған білімнің негізі мен ұлттық дәстүрлердің үйлесімділігін жеткізуге тырыстым. Яғни екі бағыттың тоғысуынан пайда болған туынды деуге болады. Шығармада домбыра, жетіген, сынды ұлттық аспаптардың үні естіледі. Гүлжан Үзенбаеваның концерті Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен жүзеге асқан Филармоник онлайн фест жобасы аясында ұйымдастырылды. Көрсетілім филармонияның YouTube желісіндегі ресми арнасында өтті. Осылайша көрермен қауым карантин кезінде классикалық музыка жауһарларын тыңдап, құлақ құрышын қандыра алады. Чайковский атындағы Мәскеу концерт залында ұлы композитор Петр Чайковскийдің 180 жылдығына арналған музыкалық кеш өтті. Бағдарламаға енген романстарды жас тенор Борис Волков ұсынды. Фортепиано партиясын Александр Гиндин орындады. Борис Волковтың аты соңғы жылдары әлемдік деңгейдегі сахналардан жиі атала бастады. Ол таяуда өткен Париж опера байқауының және Доминго опералиясының жеңімпазы атанған болатын. Бұл жолы Борис Волков өнерсүйер қауымның алдында орыс романсының орындаушысы ретінде өнер көрсетті. Айта кетейік, дуэт алғаш рет бірлесіп концерт берді. Лондондық Ковен Гарден театрында ариялар айқасы сайысы жалғасып жатыр. Онда өнер ордасының жастарға арналған Джет Паркер бағдарламасының талантты қатысушылары өнер көрсетеді. Бұл жолы өз шеберлігімен Стефани Уэйн Эдвардс тәнті етті. Ол Джакино Россинидің Танкрет операсынан ария орындады. Британиялық әнші Корольдік музыка академиясын тәмамдаған. Бірнеше рет Глайнборн опера фестивалінде асқан шеберлікпен өнер көрсетіп, көпшіліктің таңдайын қақтырған. Онлайн-концерттің жазбасын театрдың YouTube желісіндегі ресми арнасынан тамашалауға болады. Жобалар қатарында маэстро Антонио Папаноның қатысуымен өткен шеберлік сабақтары да бар. Түркістан облыстық бейнелі өнері мұражайында түрленген Түркістан атты көрменің онлайн көрсетілімі өтті. Музей қабырғасына 50-ге жуық туынды ілінген. Картиналардың әрбірі түстердің үйлесімімен, салу мәнерімен ерекшеленеді. Реалистік, импрессионистік, сюрреалистік жанрдағы суреттердің авторлары қатарында қазақстандықтардан бөлек шетелдік шеберлер де бар. Қарап тұрсаңыз, Түркістан тақырыбы жалпы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі айналасынан сол тақырыптан алыстамайды. Алыстамайды. Себебі бұл бүкіл түркі елінің қағбасына айналған жаңағы кесене. 2003 жылы өздеріңіз білесіз, бұл кесене ЮНЕСКО-ның әлем жауһарлары тізіміне енген, әлем мұралары тізіміне енгізілген. Енді қазір сол Түркістанға облыс орталығының көшірілуімен оның маңызы одан сайын артып отыр. Көрмеге қойылған таңдаулы картиналар арнайы ұйымдастырылған байқаулар мен пленерлерден жиналған. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі тақырыбында қалам тербемеген ақын да, жазушы да, суретші де жоқтың қасы. Өйткені бұл кесене түркі әлемінің рухани орталығы дейді ұйымдастырушылар.
Әзірге айтарымыз осы, маска тағып, әлеуметтік арақашықты сақтай жүріңіздер. Аман болайық.